кешу тобы ескі құрамның жетістігіне жет алды ма? Азат елінің тарландар өні ризамын мен. Дарханналымның арландар өні ризамын мен. Актер Асылхан Төлепов актерліктен кетпекші ме? Баян ханымның келісім шарт негізінде құрамы өзгеріп отыратын тобы кешу жайлы таулар халық арасында желдей еседі. Тыңдармандардың кейбір пікірлері кешу тобының еңсесін биікке көтерсе, жағымсыз пікірлер продюсер Баян Есентаеваны шаршатқандай. Бұл топқа жаңа әнші Жұлдыз Өмірғалы келген кезде халық бір сәтке ұшығып кеткендей еді. Дегенмен көпке жағу мүмкін еместігін түсініп, оны қолдаушы жақтастар да пайда бола бастады. Ал Айдана мен Камшаттың орындарын басқан Ақбота мен Балжан туралы тыңдармандардың пікірі әлде қайда жағымды. Тіпті бұндай әділетсіздікке төз алмаған Жұлдыз инста парақшасында жауап та қайтарып жүрді. Естеріңізге сала кетейік, кешу тобының құрамы ауысқанына жарты жыл толды. Қысқа уақыт мерзімінде бұл топ халық қалаулысына айналды. Көптің көңілінен шыққан «Жау жүрек мың бала» отандық фильмде басты рөлде Сартай Батырды сомдаған актер Асылхан Төлепов көптен бері көрінбей жүр. Оқырмандары да оны сағынатын сыңайлы. Бұл сауал көпті алаңдататыны рас. Дегенмен еңбекқор Асылханның актерлік өнерден кету туралы ойы тіптен болған емес. Жан жақты жас жігіт спортпен шұғылдануымен қатар бүгінгі күнде жаңа кейіпкерді сомдамақшы. Бірақ бұл жолғы актердің түсіп жатқан фильмі Қадірбектің арманы деп аталады. Асылханның тек күндізгі уақытта ғана емес, кешкі құрым уақытын түсірілім алаңында өткізетіндігі қуантады. Талабыңа нұр бітсін, Асылхан. Еңбегінің жемісін көр.